Қарсы алыңыздар, Мейірбек Бердібайұлы. Қалайсыздар, офлайндағылар және онлайндағылар, бізді YouTube-та көріп отқандар, барлықтарыңызға қайырлы кеш. Мінекей, үтпей түсіріп әйтеуір 5-ші бағдарламаға келдік бізден сізге. Енді біраз өткендегі емтиханнан да студенттеріміз айтып жатыр, өте көп пайдасы тиіп жатыр. Осы бағдарламаның арқасында қалай клиент жинауды, кәсіпкерден қорықпауды бәрін үйрендік деп жатыр. Сондықтан алдағы уақытта да сіздерге пайдасы тие береді деген ойдамыз. Бірақ бүгін бастамас бұрын ең алдымен өзім таныстырып өтіп кетейін. Әсіресе онлайндағылар үшін, өйткені онлайндағылар көп тани бермейді. Сіздерден танисыздар ғой. Есім Мейірбек Бердібайұлы болады. Осы Шонбай бизнес скулдың негізін қалаушыларының бірімін. Біз интернет маркетинг мамандарын дайындаймыз қазақ тіліндегі. Ал ондай болса, бағдарламаны бастайық. Экранға назар аударыңыздар. Қош келдіңіз, Сана ханым. Қайырлы кеш, Рахат мырза. Қайырсыз, Сауат мырза. Қош келдіңіз. Миллион жүз мың. Миллион жүз мың. Үгімейсі бі? Итак. Сезім болды ма курс қойу керек ау деген? Возможно. Сөгізде сіз просто жаңағы өзіңіздің осы қадеңіз тапқан тапқыңыздың көңілін толмады ма? Возможно. Айлығыңыз 80 теңге болды, иә? Газ берет, бір аптадан кейін салам алейкум. Иә. Үшінші айға келген кезде ол артыңыздан қуаныш бұрын тепкен кезде жүгірдіңіздер ғой, иә? Итак. Айтпақшы бір сұрақ. Қыз таптыңыз ба? Жоқ. Негізі, білесіздер, үшінші лектен кейін, жақында енді ауыз 5 ай болды біздің ашылғанымызға, иә? Үшінші лектен кейін біздің курс барысында миллион тапқан студенттер саны 51-ге жетті. Бұл шапалақ. Бұл ең алдымен бұл ақпаратты айтып отқаным басқа студенттерге мотивация болсын. Себебі біз барған сайын көбейіп жатырмыз. Екінші лектен кейін 34 болғанбыз. Кешегі үшінші лек, ауыз бірден 21 адам курс барысында миллион теңгеден астам табыс тапқан. Себебі өздеріңіздер көріп жатсыздар, қазір барған сайын бизнестің барлығы онлайнға өтіп жатыр, иә? Барлық кәсіпкерлер болсын, ең керек мамандық қазір интернет маркетинг болып жатыр. Себебі бүгін де қазір біздің кәсіпкер қонағымыз келеді, одан да сұрайтын боласыздар, сіздер жаңағы бизнесіңіз қалай дамып жатыр, ол да айтады. Қазір қай кәсіпкермен жаңаға сөйлеспеймін, барлығы айтады, бәрі онлайн. Қазір ең көп клиент әкеп жатқан ол интернет дейді. Instagram, Facebook, таргетинг, сайт арқылы, иә, және интернеттегі жеке бренд. Сондықтан бүгін де біздің негізгі тақырыптарымыз осы жайлы болады. Бұл бізден сізге деген біздің тәжірибе алмасу алаңы. Бұл жерге қонаққа бізге осы уақытқа дейін интернет маркетинг мамандығын оқып, нәтиже көрсеткен студенттер келеді. Олар өз тәжірибелерімен бөліседі. Қалай тапқанын, кәсіпкерлермен қалай сөйлескенін, курс барысында қалай қиналғандарын, ақшасын қалай тапқанын және ең соңында біз кәсіпкер шақырамыз да, бізден жұмысқа мамандарды алған кәсіпкерлер, олар айтады, қандай минустарын көрді біздің мамандардан. Интернет маркетингті қалай мамандар, қалай жұмыс қалды, қандай артықшылығы үшін жұмыс қалды. Сол бәрін жасайтын айтатын болады. Сіздер қорықпастан сол кәсіпкерге өз сұрақтарыңызды қоя берсеңіздер болады. Сондықтан бүгін ең алдымен 3 қонағымыз болады. Ең алғаш қонағымыз, қарсы алайық, қазір бірінші видеодан кім екенін көріп алайық. Осы курс барысында, яғни курс барысында осы презентациялық уақытта дейін менде бір общий доход 220 теңге болған. Бұл кезде Маки-Маки суши бар ғой, сол Қаскелеңде филиал ашылған. Сол Қаскелеңге маркетолог керек болып, сол үшінші ай басталмай тұрып, сол жаққа келіскенмін жұмысқа. 20%-ке отырдым, от чистого дохода, расходтар бөлек. Содан одан бөлек мен Сәкен Майғазиевтің қымызында жасаймын маркетолог болып. Және де жеке проекттер бар. Соның барлығын қосқанда сол бір ай уақыт ішінде жаңағы 250 мыңнан бөлек 1,350 мың болсам. Былай айтқанда кәдімгідей мен 180 градусқа өзгердім. Бұл курс маған реально көмектесті. Мысал айтатын болсақ, менде ондай бір орта болмаушы еді. Енді түсінесіздер ғой, достарым былай да былай, сыныптастарым олардың бәрі енді дос болып араласасың, жас болып. Бірақ бір осындай ортаға келемін деп, яғни осындай ортада осындай бір дамимын деп мүлде ойлаған жоқ едім. Кәдімгідей көзқарасым өмірге өзгерді. Олай баяғыдай жеңіл желпі ойламайсың, яғни тереңдетіп, яғни қалай болады, былай істесе қалай болады екен деп, яғни бизнестерінді ақылдасасың, проекттерінді. И ой өрісің дамыды, и ортаң өзгерді, и ортаңа қарап сен де дамығың келеді, бір орында тоқтағың келмейді, и дальше көшіп кеткің келеді. Сондықтан мен айта аламын, мен 100%, 1000% айта аламын, что осы курс маған реально көмектесті, кәдімгідей күшті көмектесті. Толығырақ клиенттерді қалай таптым, яғни осылай процентке қалай келістім және де осындай доходқа қалай шығу керек жолдарын, яғни толығырақ бүгін білетін боласыздар.
Ал, ондай болса, Жәнібек мырзаны қарсы алайық. Жәнібек мырза. Қош келдіңіз, Жәнібек мырза. Отырыңыз. Қалайсыз? Жақсы. Жағдайыңыз қалай? Керемет өзі. Оқуды аяқтап алдыңыз. Аяқтадық. Қай лектесіз сіз? Үшіншілігі, жақында кешегі 21 миллионердің бірісіз ғой сол кезде. Әрине. Қол шапалақ Жәнібек мырзаға. Ең бірінші сұрақ, бізде кез келген қонаққа түрі жас көрінетін адамға жасыңыз нешеде? 19-да. 19-да? Молодец. Студент? Иә, студентпін. Қай жердесіз? Қай жерде? Алмаюда оқимын. Алмаю, иә? Алмаюда. Қай мамандық? Логист. Логист? Ана жақта Алмаюдікі бар-ау деймін, қатты шапалақ ұрып жатыр. Курсқа не үшін келдіңіз? Бір универден екінші бизнес мектепке. Курсқа даму үшін. Яғни өзіме... Дамымай жүрдіңіз ба басқа жақта? Жоқ, дамымай жүрдіңіз. Жоқ, негізі жақсы дамы жүрдіңіз. Просто сіздер осындай орта керек болды маған. Осындай керемет орта керек болды. Яғни сіздер секілді мықты кісілерден оқығым келді, білім алғым келді. Курсқа дейін табысыңыз қанша болды сіздің? Курсқа дейін табасың, то таппайсың, тұрақты емес, бұл тапсаң ары кетсе 100 табарсың, сондай бір стабильно тауып, сондай бір кәдімгідей жұмыс жасаған адам емеспін. Сөздің шын. Интернет маркетингті білдіңіз бе оған дейін? Сайт жасау, таргетинг жіберу. Мен шынымды айтайын, таргет деген нәрсені мен осы келіп қана бірдім. Не екенін білген жоқпын. Ал сайт жасайды дегенде мен ойлайтын кәдімгідей, ана клиент, мындай программистер отырып жасайды, қиын нәрсе деп ше. Оказывается, сіздер кәдімгідей оңай жолмен үйрете алады екенсіздер. Ал курстан кейін табыс? 1,600,000. 1,600,000 болды, yeah, 1,596,465 теңге. Сізге мынау курс барысында ең қатты әсер еткен сабақ қайсысы болды? Маған шынымды айтсам, барлық сабақ ұнады. Маған барлық сабақ ол жаңа дүние болып көрді де. Мен дойты мысалға копирайтинг деген аттарын, термин сөздерді білген жоқпын. Яғни маған әр сабақ қызықты болды. Мен бірде бір рет сабақтан қалған жоқпын. Маған өте қатты ұнады. Әр сабақ өзінің бір спикерімен қызықты ғой. Олар әртүрлі түсіндіреді. Олардың өзінің подходтары бар. Маған шынымды айтсам, барлығы ұнады. Бірақ особо осы 3-ші айдағы разборлар вообще кәдімгідей. Қуаныш мырза мен Құлан мырзаның разборлары ма? Сіз де болдыңыз, бәрі кәдімгідей потолок болды ғой вообще. Өші кіріші болды ма? Бәрі ұнады деп отырсыз. Енді көбісіне қызық. Сіз үйрендіңіз, сайтты үйрендіңіз, таргетті үйрендіңіз. Ең алғашқы заказ кімнен түсті? Жаңа видеоңызда естіп қалдым, Сәкен Майғазиевпен жұмыс істедік деп отырсыз, иә? Несі бойынша. Сол қандай заказ, алғашқы заказыңыз қайсысы болды? Қайдан алдыңыз және қандай қиындықтар болды, соны айтып беріңізші. Алғаш бір қызық бір история болды. Сәкен Майғазиевтің қымызында негізі бірінші ретте оқитын кісілер жұмыс істейді. Елдос мырза мен Айгерім хан. Мен ана мобилография аптасы кезінде, сол кезде табылды. Мобилография аптасы кезінде мотивационный видео түсіру керек болды. Маған стабик керек болды да, стабилизатор. Дұрыс видео түсіру үшін. Сосын өзімнің куратор ханымыма Гүлзира ханымнан сұрадым. Стабилизатор таныстарыңызда бар ма деп. Прямой сұрай салдым. Ол кісі бір кісінің жаңа Елдос аға номер берді, сол кісіде бар деп. Сол кісіге бардым. Ол кісі енді айтты, типа видео түсіре аласың ба деп. Мен иә дедім. Иә, түсіре аламын, курстарды оқыдым, бірақ ондай проф уровеньде емеспін дедім. Сосын содан кейін ол кісілер 3 күннен кейін мен номерімді жазып қалды сол күн. 3 күннен кейін шақырды. Сәкен Майғазиевтің қымызына. Сонымен осы екінші ай басталарда, осы майблография аптасы басталарда бірінші проектім шықты. Сол кезде кездейсоқ. Кездейсоқ. Кездей просто стабилизатор іздеп жүріп, Сәкен Майғазиевтің кездесіп қалдыңыз, а? Иә, сондай болды. Одан кейін сол кісілермен үлкен жұмыстар атқарылды, видеоларын түсірдік, сайтын жасадық, таргетін жібердік. Ол жерде табыс таптыңыз ба, таппадыңыз ба? Таптым. Ол жерден маған 250 000 теңге түсті. 250 000. Елдос мырзалар солар берді. Бөліп берді, табыс бөлді. Біз ол жерде партнерский уровень жасады, үшеміз бір деңгейде бөліп алып отырдық. Одан кейін бізді үлкен-үлкен съемкаларға шақырды. Мен ол кісінің продающий стористарын түсірдім, сол кезде түсірілген бэкстейждарды түсірдім. Ол кісі өзі өте қарапайым кісі екен, өте ұнады. Мен сияқты ма? Әрине. Иә, сіздердің барлықтарыңыз қарапайымсыздар ғой. Ол кісі де кәдімгідей ұнады жұмыс деген, бір басқа деңгейдегі жұмыс болды. Мен үшін ондай деңгейде мен оған дейін жұмыс істеп көрген жоқ.
Сол кәдімгісіге былай айтқан кезде школа болды алғашқы, несімен? Иә. А одан кейін қандай тағы жобалар болды ма? Сол жақта жүргенде Сәке Майғазиевтің қымызында сол жерде бір Руслан Искаков деген кісімен таныстық. Иә, таним Руслан Мырзаны, иә. Танитын шығарсыздар, ол кісі былай айтқанда Қазақстандағы номер 1 тамада кісі. Сол кісімен таныстық, менің жұмыс істеп жүргенімді көрді да бәрімен бірге и айтты. Бәрімізге айтты, типа Маки інілері екен. Жаңағы таныстар екен. Сосын Маки Қаскелеңдегі филиалы шықты. Маки деген ол қандай компания? Суши сататын компания. Көпілеріңіз білетін де шығарсыздар Маки-Макиді. Сол жерден Қаскелеңде филиал ашылып, сол жерге маркетолог керек болды. Сосын Елдос аға мен Әйгерім хан мені ұсынды. Мына бала жақсы дейді деп. Сонымен кісілерге бардым, ол кісілермен жеке сөйлестім. Айта берейін ба сол жерде? Жеке сөйлестім. Басында енді бір ойладым да, ақшасына кездесейін ба, процентке келісейін ба деп. Енді ана кісілер айтты, процентке келісіп қара деп. И мен мынандай болды, тұрамын да тупо 30% деймін ғой. А чисто дохода 30% деймін, айта салам. Енді ана кісілер ойланады, типа жәке, енді қазір бір екі күннен кейін хабарласайық саған деп. Жақсы деймін де, ойланыңыздар иә деп, бизнес сіздердікі ғой, менікі емес деп. Содан соң екі күннен кейін хабарласты, сосын шақырды тоже, кездесіп отырып. Жәке деді, қаратты 20%-ке түсірсеңші деді. Енді іштей қуанып отырсың ғой, іште сальдо шегіріп отырсың ғой. Бірақ білдірмейсің. Түр бермейсің ғой, отырсың ғой, бүйтіп алып, иә деп ше. Сонымен 20% кетеді. Мен де ойланған таныс, қалай болды екен деп. Жұмыс көп қой деп қоясың. Жұмыс көп қой деп. Сосын жақсы келісемін дедім сонымен. Сонымен жұмыс... Руслан Мырза үшін келісемін дедіңіз ба? Әттең сол кісіні тани дегенсіздер деп. Солай келісіп, сонымен жұмыс басталды. Одан кейін жерге қарамау керексің ол кезде. Сондықтан кәдімгі жұмыс істеп тырысып маған ойладым іштей нелеріне опыт болады. Мен ол кезде ақшаны ойлаған жоқ едім. Ол кісілер де айтты, ақша шығармыз, мен айттым маңызды емес дедім, давайте жұмыс істейік деді. Мысалға шынымен ақшаны егер ойламай өзің жасаймын десеңіз, сіз де айтасыз ғой, бір проектті до конца добить етсеңіздер ол жерден шығады деп. И сол сөзде кәдімгідей өтеді да адамға. И мен реально істейінші дедім, кейс үшін істеп, соның арқасында маған неше проекттер түсті. Яғни жаңағы ең крупный проект сол жобадан ары қарай уже Маки-Маки кетті. Маки-Маки көштім, ол келесі үлгім болды. А Маки-Макидің сіз несін жүргіздіңіз ол жерде? Былай айтқанда полный интернет маркетолог болдым. Сайтын жасадым, көріп отқан шығарсыздар. Мынау жасаған сіз сайтыңыз, иә? Иә, полный. Осы сайт толығымен сіз жасап шықтыңыз басынан бастап. Бір көрсетіп жіберейікші басынан бастап мына сайттың несін. Жоғарыдан до конца соңына, жоғары ең жоғары. Мына интернет магазин ретінде ғой сол кезде, иә? Бұл таргетке жібереміз, сайтқа кіреді. Осы сайтқа кіреді. Осы жерде 16-17 сайт бар, самый проходимый, ең өтімді. Енді ол кісілер алады, именно барамыз да заказать бөлімін басқанда бірден WhatsApp көтеді. Здравствуйте, я хотел заказать. Ну, істеп тұрған сайт па қазір? Иә. Сөйтіп Маки-Макидан Қаскелеңде осын дамыта бастадыңыз, көмектестіңіз соны. Не жасадыңыз ол жерде? Жаңа сайтын жасадыңыз. Басында келгенде енді ол кісілер былай ойлаған ғой, Маки-Маки ол аты бар деп. Аты бар, біз ашамыз, ол атады деп. Ол негізі өте қате нәрсе, сен ашқаннан кейін ол атады деген. Ол кісілер басында күшті заказ болған, блогерлар келіп көтеріп кеткен, одан кейін заказ бірден түсіп қалған ғой. Ол кісілер күніне 30-40 заказ істеп жүрді. Қанша уақыттан кейін уже нәтиже бере бастады? Бір аптадан көлемінде. Олар ол кісілер ойлады, таргет жібереміз болды. Сразу уже атады деп. Ойлайды да ол кісілер, сразу маркетолог келіп көтеріп кетеді деп. Мен айттым, кішкене күте тұрыңыз дедім. Бір апта басында енді дұрыс не істеген жоқ, одан кейін бастала бастады. Күніне 5 заказ сверху көтеріліп бастады, 50-60-70, соңында осы 80 мен 70-тің арасы, ну даже 75 пен 85-тің арасы заказ тұтап тұр стабильно. Негізі табысы сол Маки-Макидан таптыңыз. Негізі көп бөлшек табыс содан келді. Қанша? Одан 1,350,000 келді. 1,350,000. Yeah. Негізі сол оған екен ғой. Иә, негізі сол. Айттым мен бүкіл фокусым Маки-Макида болды. Сол кезде олар қанша тапты? Олар былай, мен юнит экономика құрдым. Юнит экономикасын жасадық, Құлан Мырзасы. Құлан Мырзаның юнит экономикасы. Иә. Керек элементтерді алып, полный өзімізге келтіріп жасадым. Одан кейін ол маған осы жақта юнитекін жасауға көмектескен кісілер болды. Ол кәдімгідей бәрі саналып тұрды. Болды полный. Сәке Мырзаға түсірген продажи сторис. Мынау жаңағы нелеріңіз, иә? Қымызға түсірген. Қымызға жіберген стористер. Осы атты ма? Атты. Қайсысы ең жақсы атқан? Ең бірінші сторис форматындағы.
Сіз сезіп жүрсіз бе? Табиғи жолмен өз иммунитетіңізді көтеріңіз келе ме? 28 түрлі дәрумені бар Сәкеннің сәңгімізімен өз иммунитетіңізді және көңіл күйіңізді көтеріңіз. Тапсырыс беру үшін свайп жасаңыз. Қай жақтан боласыз? Негізі Таразда туған. Алматыда өскем, бірақ мектепті Ақтауда бітірдім. Қазақстан біраз аралап келген дейсіз ғой. Жақсы. Миллион қалтада. Қалтада? Енді кетіп, білім бар. Бар. Қазір сенімділік бар ма? Егер мысалы ертең сізді бүкіл ақшаңды алып қойса да, мен қайттан табыс таба аламын деген. Ел жоқ па сізде қазір? Бар ә? Әрине, ол бүкіл мен білетін затым ол миымда ғой. Мен миымда алмайды, мен ақшаңды алып қойса да. Жаман айттыңыз, иә? Жоқ, шынымен. Тағы бір сұрақ бар. Қандай сұрақ? Қыз таптыңыз ба? Жоқ. Неге 19 жаста қалтада миллион бар? Көп қыздар бар курста. Әдем-әдем. Өзіңіз сымбат жігітсіз. Миллионды қызыма ұрытқанша анама ұрытпаймын бұл сыйлықтар деп. Вай-вай. Алдын бір қызық история болды. Starbucks-та отқанда, Әсемгүл деген группалас кісімен болды. Сол кісі мен екеуміз әңгімелесіп, сайтты 801 бөлеге сатып жіберген. Ол кісімен роласым апам ғой, ақташ айтқанда. Сол кісімен отырғанда, мен келе жаттым сақтан. Ол кісі тұрды да бүйтіп, ол қызық история болды. Бірден айтсам, иә дейсің ба деді. Мен жұмсайды, жақсы барып келе қояйын магазинге деп, иә дей салам. Ана жерде Рамиль деген кісі бар ғой, Чоконың астынан бөтеді. Рамиль Мухарапов. Иә, сол кісі. Қазақстан танымал кәсіпкер. Танымал кәсіпкер. Белді маркетологтардың бірі. Сол кісі тұр, барды өзіңді ұсыншы деді. Сіз оны көрген жоқсыз ғой деймін, Рамиль. Сонда айтсам, танымадым. Иә. Дедім. Әсебіл қалмайды, ол күшті кісі деді. Мықты кісі деді. Мықты кісі деді. Ол доллары миллионер болған кісі деді. Forbes-та жүрген кісі деді. Барда өзіңді ұсыншы деді. Мен тұрдым да, мен айттым, уверен болдым өзіме, жақсы деп бара салдым. Айттым, здравствуйте деп сөйлестім. Менің есімім Жанбек дедім. Осы Шонбай бизнес клуб білесіз ба дедім. Иә, білемін деді. Мен сол жақтың түлегімін дедім, оқып бітіріп жатырмын дедім. Мен бас начинающий интернет маркетологпын деп айттым. Мен дедім, сізбен бірге жұмыс істегім келеді дедім. Барып айта салдым. Барып айта салдым. Қорықпадыңыз ба? Жоқ, страх ештеңе болған жоқ. Барып айта салдым. Ереген бір ерекше жансыз. Қойшы да. Аха, сөйтіп. Сонымен бардым да, өз өзімді айттым, мен сізбен жұмыс істегім келеді дедім. Бола ма дедім. Өз өзімді айттым, мынандай барлық қолымнан келеді дедім. Сосын ол кісі тұрды да, типа, мне такие ребята нравятся деді. Ну, жақсы деді да, бұл қолдарынан келсе, ол кісі білмеймін, мен де бір уверен болғаным бар, мен жақсы ұнап қалған шығар, ұнап қалған шығар. И мен ол кісі айтты, өзінің HR-ның номерін берді. Сол кісінің номерін берді, Ольга деген кісінің барлығын жазып алдым. Өзіңіз сол кісіге жазып, айтыңыз, сол кісі өзі командаға жинайды, қарастырады деді. Мен өзімнің резюмемді жібердім. Ол кісі айтты, бізде жақында жаңа проекттер басталады, сол кезде сіз шақырамыз деді. Кішкене важдание күтіп тұрыңыз деді. Мықты, мықты, мықты. Одан кейін маған Алина Групп хабарласты. Алина Экс компаниясы. Эмульсиялар шығаратын ба? Иә, Лесная сказка, үлкен холдинг компания екен. Лесная сказка сол кісілердікі екен. Ол кісілер звондады, жұмысқа шақырды. Мен алдын барып қайттым. Енді өзімді барынша саттым. Ұсыныс көп дейсіз ғой курстан кейін, иә? Иә, ұсыныс көп. Қанша айлықтар сұрап жатсыз? Барсаңыз, қанша айлыққа барасыз ол жерге? Как минимум 300. 300-ге барасыз, иә? Сен не қыласың, жақ айлыққа барып, егер мұнда өзіңіз итак нормально тауып отырсыз? Жоқ, ол жерде андай үлкен кейс қой. Мен Алина Группта Agil маркетингіде жасадым деген, интернет маркетолог болып жатырмын деген. Сіз әлі қазірге шейін уже ақша емес, байтқан кезде қазір өзіңізге кейс тәжірибе үшін жүрсіз негізі, иә? Мен жаңа айттым ғой, алдағы мақсатым үлкен компаниялармен жұмыс істеу деп. Ақша маңызды емес. Ақша табылады. Ақша табылады, келіп отыр ғой әйтеуір. Өкінбейсіз ғой курсқа келгеніңізге? Вообще өкінбеймін деген. Иә. Вообще өкінбеймін. Не айтасыз өзіңізден кейін түлектерге? Бұл жерде әр нәрсені бастар кезде главное сенімді болыңыздар. Любой нәрсеге сенімді болыңыздар. Сенімді болсаңыздар, жаңа айтқандай, барлығын алға бастырып көбейтуге болады. Өзіңізді жаңа бизнесіңізді дамытуға болады. Әр нәрсені сеніммен бастау керек. Одан кейін еш нәрседен қорықпаңыздар. Мен де жаңа айтқандай, жаңа Рамиль мырза бардым да, просто айта салдым. Ол да бір опыт. Ол да бір қорқынышты жеңудің бір күшті есебі. Так что Starbucks-та тусап отырсаңыздар, там тауып аласыздар. Жақсы. Рахмет, Жәнек мырза. Жұмысыңызға береке. Иә. Тек дами беріңіз, өсе беріңіз. Келесі воронка курсында күтеміз десең, ә? Уже жазылып қойды. Ай, молодец.
19 жаста тура рахат мырза сияқты, да? Негізі өткенде де айтқан болатын, осындай жастарды 19 жастағы уже көріп отқан кезде, шынымен де мысалы, өте мен бұл кісінің ақшасын айтып тұрған жоқпын да, мен бұл кісінің ойлау майндсет дейді ғой, именно ойлауын айтып отырмын. Ақшаға емес, сен үнемі жаңағыдай тәжірибе болсын, өзіңнің жұмысыңның сапасын, өзіңнің эффективтігін ойлаған кезде не пайда бола бастайды? Өз нәтиже өзіне өзі келе бастайды. Сол себеп сіздер де мысалы араларыңызда көбісі түсініп отырмын. Кредит бар, қарыз алғандар бар, әкесін әйтеуір әкесінің қарызын төлегісі келіп жүргендер бар мысалы да. Немесе курсқа міне төлеп берші, ертең қайтарамын курстан кейін деген сияқты сондай бір өзіне бір міндет алып қойғандар бар. Бірақ бір нәрсе бар да, оның барлығы по-любому ертелегіш өтеді. Сондықтан сіздерге де мысалы мен кеңесім жаңа Жәнібек мұра сияқты тәжірибе үшін жұмыс істеңіздерші, кейс үшін жұмыс істеңіздерші. Ол кейс болғаннан кейін ертең мен мына компанияда жұмыс істедім дегеннен кейін любой сізді былай айтқан кезде компания жұлып алады ана жерде, талас басталады саған. Өйткені сен бірінші атыңды шығару үшін жұмыс жасайсың, кейін сол атың саған жұмыс жасайды. Сондықтан сіздерді де қазірден бастап осы жағын ойланып көріңіздер, иә. Қазір ақша болмай жатса, ол нормальный нәрсе. Сондықтан келесі біздің тағы мықты қонағымыз, бірінші лектің түлегі. Ол жігіт рекорд жасаған, біздің жалпы айтып отырмын, осы студенттер арасындағы жарған, иә. Одан кейін біз түсіндік, уже 10 миллион деген қатты не емес екен, проблема емес екен біздің студенттер үшін. Қарсы алыңыздар, алғашқы рекордсменіміз, видеодан қараңыздар кім екен. Курсқа дейін именно бізде инфобизнесте примерно 300 мың көлемінде айналысқан сол основном сол инфобизнес. Основном бізге көп табыс әкелген именно продукт инфобизнестен көп. Яғни инфобизнестен шыққан продукт. Потому что қазір мен сол кезде байқадым да, жалпы курстар көп шығып жатыр, тағы сол секілді дегенде. И конкурировать кішкене қиын болды. Мен мойымша. И сонан кейін мен бұдан продукт шығару керек екен сондай шешім келіп, сол продукт шығардық. И шүкір атты. Мен мойымша ондай нәрсеге енді Аллахум әлем білмеймін, бірақ бұлдай тез арада жете алмас едім, это точно. Өйткені, қалай айтсам, күнделікті өмірде бұны нетен вряд ли сразу көресің. Оған жылдар керек болатын. Там біраз ашып атсетіп, и сонан кейін сондай шешімге мүмкін келетін едім. Білмеймін. Ана жерде уже, в принципе, барлығын шайнап беріп көрсетіп отыр. И соны саласың, и уже тез түсінесің. Мыштан. Бір андай мәселелер болса, 50-50, оны сұрай саласың. Мына жерде басқа классте болады деген сияқты. Вот, конечно, өте жақсы өзгерді негізі. Курсының барысында сол, общий үш айда сол 13 миллионға жуық таптық. Қазір костяк негізі сол. Дополнительно басқа блогерлермен де жұмыс істеп көріп отырмын. Өзіме жаңағы выгодные условиялар болса, басқа блогерлермен жұмыс істеп отырмын. А костяк сол бұрынғы сол. Табысым қазір где-то 3 миллион 700-4,5 миллион аралығында. Негізі айта берсін, заттар көп енді, кейстер болсын, жаңағы ойлар бөлісу, енді оны бұрта сақтан шыққан кейін бар, бөлісіп беретін болады. Ал қарсы алыңыздар, ондай болса, біздің алғашқы рекордсмен Елдар мырза сахнаға келіңіз. Ал көп адам сізді көргісі келді. Осы Елдар деген қарапайым. Қарапайым кісі. Жасыңыз нешеде? 32-де. 32. Балашаға? 3 балам бар. 3 балаңыз бар. Молодец. Курсқа дейін немен айналыстыңыз? Интернет-маркетолог болдыңыз ба, не болдыңыз? Жоқ. Жалпы курсқа дейін мен 7 жылдай инженер-проектировщик болдым. Яғни мынау қазіргі Макдоналдстардың проектісін мен жасағам. Мынау COVID-тың больницаларының проектісін мен жасағам. Енді танымал дегенді. Жалпы сондай мен айналысқам. Сол кезде жаңа солардың проектісін жасастар, иә? Иә, проектісін от үйде бәрін жасап, расчетін жасап, сөйтіп беретін. Бұл жерде курсқа дейін, яғни сіздікі айлық болды ғой сол кезде, табыс? Айлық қой, айлық. Қанша болды? Последнее 500-800 ғой. Сондай. 800 теңгедей, иә? Сезон кезде 500-800 теңге. Сезон емес кезде 200-300 мың теңге. Мынау жалпы өзіңіз қазір 13 миллион тапқан ең алғашқы біздің рекордсменсіз.
қандай сезім болды өзіңіз алғаш осы табыс тапқан кезде? Мысалы, өйткені сіз оған дейін курс оқыдыңыз ба, оқымадыңыз ба бізге дейін? Курс, осы Шонбай онлайнның курсын оқу, бәрін оқып келе жатырмын. Онлайн көбінесе ғой, баяғы біздің. Офлайн оқыған жоқпын, тек қана онлайн ғой. Онлайн оқығам, жалпы жалпы мен инфобизнесте, именно инфобизнесте бізде 300 болатын. Енді жаңағы Талшын Артықызы деген бір жағынан жолдасым, бір жағынан как бы мен продюсер деп өзім көрсетемін да, ол кісінің жаңағы. Ол сіздің экспертіңіз. Экспертім, иә. Содан кейін жалпы қалай айтсам болады, бұл Шонбай бизнес школда оқыған кезде біз прямо оның ақшасын санап, мынандай табыс неттік, бір жерден жарысып, ондай болған жоқ. Жалпы кураторлар айтады, Елдар Мырза курсты тыныш жүретін дейді. Келгенін, кеткенін білмейміз дейді несімен. Сондай стратегия ма сізде, демей жүріп ақша табу деген? Жоқ, ондай стратегия мен, жалпы мен кішкене қайтсам. Негізінен тұйықтау адамын, біреумен сөйлесіп, там, ондайға кішкене жоқтау едім басына. Қазір более-менее болғаным деп ойлаймын. Курсты тастап кетем ба деген ой болды ма бұмын? Қоясызсам ба екен, енді жұмыспен бірге параллель болды. Болды. Мынау юнит экономика мен сол жасау керек болды сол аптада. Сон бірақ сіздің бір дуэтова бір айтқаған неңіз бар деп болды да жаңағы. Характер, до конца деген секілді. А мен өзім жалпы бір нәрсені алсам, до конца жүргізуін жақсы көремін. Бірақ сол кезде почему-то менде сондай бір ой болды. Қоя салайын деген секілді. Уже там юнит экономика, дальше там, в принципе, уже бітті ғой. Сондай болып көрінді маған сол кезде. Сонда кейін жоқ, болмайды деп, тем более сол сіздің сөзіңіз есіме түсті. Соны неттім де қой деп, төрттерде ме, бестерде ме отырдым да, жасап-жасап, ертеңде сізге тапсырдым соны. Молодец. Негізі мынау көп маған хабарласады да, жастар жұмыспен бірге алып жүру қиын ғой, сабақты оқымыз келеді мысалы да. Енді бұл курсқа келуге не әсер етті сізге? Өйткені мысалы көбісі келе бермейді, тем более табысыңыз сезон кезінде 500 мың, 800 мың. Не қылып жүрсің интернет маркетингте деймін да? Біріншіден мен просто жұмыстан шаршағанда одно и то же. И мен 3 жылдан кейін уже что-то мен кәдімгідей таңертең автоматически алтыда оянып, ол кезде машина жоқ, автобусқа барасың, отырасың, алыста аэропорт жақта болатын. Сол жаққа барып, сағат 7:30-да жұмысқа барып аламын, Епірінен бәрін. 3 жыл бойы сондай ғой, пробка болмасын деп. Жоқ, пробка емес, просто сондай бір махаббат болды менде. Жұмысқа деген бе? Иә, жұмысқа деген махаббат болды. Өзім просто армиядан кейін келінді. Мында 1 жыл андай, в общем, саған қалған ғой. 3 жылдай сондай болды менде. И мен басына айлығым 80 мың теңге болды. И соның бір ай, бірінші айлығым 80 алдым, екінші айлық маған 100, үшінші айлық 120, төртінші айлық 140. Өзім түсінбей отырмын. Содан кейін бастан сұраймын ғой, неге 140, 150 там кетіп отыр да жоғары қарай. Сразу көтере алмайсың ба деп, иә? Жоқ, сразу көтере емес. Мен бұл кезде вообще ақша деген ой болмайды менде. Бірақ қана қосылып отыр. Неге десем, мен сені көріп отырмын дейді, сені вообще айдамаймын дейді. Сен өзің жаңағы артына айдамаймын, артына теппеймін деген. Иә, иә, теппеймін, жаңа нансты көрсетпеймін, мен өзім жаңағы ол кісіге предложение істеймін, давайте нам битик. Давайте мына кісіде битик, нан жалдайық, нан битик сөйтіп, в общем, короче, ол кісіге предложение жасап отырамын да. Соның 3 жылдай сөйтіп жұмыс істедім. Кішкене енді басын айтады ғой мындай. Басына авторитетке жұмыс істейсің, авторитет потом саған жұмыс істейді деген секілді. Сол 3 жылдай жұмыс істедім, ол 3 жылдан кейін уже кішкене құтыра бастадым ба, білмеймін. Ол бір өзгерістер болды менде. Өзгерістер болды. Білмеймін соны не болған сол кезде. Соның 4-ші жылы мен түсіндім, что маған уже мынау қызық емес. Біріншіден уже қызық емес, екіншіден мен ақшам одан өспейтін уже примерно білдім. Потолокқа жеткен түсіндім. Иә, потолокқа жеткен түсіндім. Сөйтіп қазір Мұрагер Кесі деген дополнительный парақшамда ашылды. Интернет магазин бойынша. Аха. Соны курс барысын жүргіздіңіз сіз, иә? Иә, соны кейін жалпы интернет маркетологы қалай келдім кішкене соны айтып кетейін ұзағырақ. Март кезінде ме сіздің не болған? Инфобистік алғашқы миллион. Сол кезде жолдасымды жібердім, бар деп, өйткені даму керек деген секілді. Бұл кісінің жолдасы менде инфобизнес курсында оқыған. Бұл кісі нутрициология деген сала бар. Дұрыс тамақтануды үйретеді. Сол бойынша маман. Өзі Инстаграм жүрген, ол табыс қанша жүрді сол кезде? 300 мыңдай ма? Жоқ, былай да, оның 5-6 табыс көзі бар. Именно жаңағы курсынан оның табысы 100 мыңнан аспайтын сол кезде. Почему-то 100 мың болды. Қой 990 теңге қой, қой 5 мың теңге қой, со 100 мың теңге қой. Өспейді почему-то. Сонан кейін сізге барды, сонан сіз айтыңыз жаңа маман там алу керек, там көмекші алу керек, сайт алу керек. Сол кезде біз 17 жасар бала ғой, бір жерден тауып алдым әйтеуір. 17 жасар бала, сол сайт жасап беремін, бәрін нетемін, в общем 60 мың теңге деп. Сол жарайды, сол сайт жасап берді. Маған сол кезде сайт ұнамады.
вообще что-то ұнамады, ана жүрегім қалмады. Мен хоть ол кезде дизайн, сайт деген нәрсені енді былай білесің ғой, названиесін, а былай өзім жасап көрмегенмін, ондай не жоқ, бірақ ұнамады, вкусыма келмеді. Бірақ сол балаға сол кезде жаңағы жүгір жүрген үшін, жаңағы қалайсыз, былайсыз, жақсы ма, бәрі сондай андай адамгершілік үшін мен сол ақшасын бердім, сол рахметтен. Өткені мен енді ол кісіге қалай үйретемін. И сол кезде ана специалист жалдау керек, мына специалист жалдау керек, негізі оқып алу керек еді деп ойлап жүргенмін, сондай бір нәрсе болса деп. Соны сіздің бір сторисіне шығып қалды, жаңағы интернет-маркетолог скоро шығады, көп кәсіпкер сұрап жатыр деген секілді. И сол кезде миымда сақтап қалдым соны. Бұйыртса как болады, сразу бірінші нетем деп. Жазылам дедіңіз ғой. Жазылам деп, сразу шешім қабылдап қойдым. Соны кейін шықты, соны кейін сразу жаңағы тест өтіп анау. Өзіңіз үйреніп алдыңыз да, и жаңағы маркетологтың істей алмаған өзіңіз істеп тастадыңыз ғой, былай айтқан кезде. Иә, соны кейін, и мен өзім андай да, бір нәрсе істесем, как будто мен бір жаман сейтін секілді андай, өзіме андай қылып қараймын да, слишком. Иә, сондай бір нәрсе қылып қараймын да, типа нормальный, по идее, біреу көрсе нормальный екен да. А мен өзіме мен жаман, ұяламын деген секілді. Сондай бір не самооценка болды менде. И қазір сондай десе болады, по идее. Содан кейін өзім сайттарын жасаймын, бірақ көрсетпеймін. Ә, біреуге. Содан кейін алдында біреуге сайт заказ бердім. Ол кісі маған жасап берді, ана сайтын көрсемін, ужас. Сіздікі әдемі. Мен әдемі. Соны басқа балалар көрсетем, сен әдемі ғой. Курста жүрсіз, өзің жасап қойғасыз. Өзім жасап қойдым. Үші та біреуге заказ беріп жүрсіз ба? Өзім та біреуге жасап көрдім, иә. Сөйтіп өзіме ана сондай болды, и содан кейін самооценкам уже көтеріле бастады. Менікі де нормально екен ғой деген секілді. Қай каналдар болды? Ақша алып келетін жаңағы Талшын ханның жеке консультациясы. Жеке консультация, курстар. Курстары. Курстар и жаңағы продукт курс. Продукт ол қандай продукт? Витаминдер. Соны жаңағы Инстаграм несін аштыңыз? Аккаунт. Инстаграм аккаунтын аштым, иә, соны сайттар жасадым, таргет жібердім. Вот солай ай сайын өзі қалай ақша келгенін білмей қалды. Бірақ мен қазір нені өшіріп тастадым, жеке консультацияның несін. Себебі андай үлгере алмай кеттік жеке консультацияны. Соны таңдайтын болдық. Қанша бір жеке бір адамға жеке консультация? 10 теңге. 10 мың теңге, иә? Лучше сапалы өнім берейік. Хоть марафон болсын, хоть не болсын, зато ол кісі қайтып келеді. Ол сапалы деген қайда нетіп алған? Мен өзім ана фирмада істедім, Апрофиль деген жаңағы инженер. Сол жерде тек қана корейский заттар сататын да. Мен айтамын да, неге сіз аналар секілді, конкуренттер секілді китайский зат, неге жаңағы российский заводтан материал кеп, неге нетпейміз десем, айтады, жоқ елдер, сапалы зат дейді, сапалы зат өзін короче ақтайды дейді. Сөйтіп мен басы түсінбейтінмін. Содан кейін уже біраз жұмыс істегеннен мен көзім жетті, что сапалы берсең, кішкентай аудитория алса да, ол саған қайтып келеді. То есть сен ұтылмайсың. Вот сондайға көзім жетті. Сөйтіп негізгі табыс қайсынан келді? Сол кезде жаңа үш направлениен. Негізі витаминдерден келді. Витаминдерден келді. Витаминдер. Өткені инфобизнесті жалпы қайтсам, мен өзім қатты мықты маркетологпын деп санай алмаймын. И бір жағынан почему-то бізде миллион, миллион 400 сондайдан аспады. Үйтіп біз оны бір айда екіне жасап жүреміз ғой. Допустим. Курс-курс. Курстан түсіп жатқан миллион, миллион 400-ден аспады дейсіз. Иә, бір айда. Мысалы, дұрыс тамақтану дейміз де, бірінші, допустим, июль ма, 5-ші июль дейміз, 10-15-не дейін бір жүргіземіз, 15-ден кейін қайтадан екінші потокқа деп ашып жібереміз. Өткені там миллион астапқан, ол кезде ұят болып жүрді, енді как-то өз-өзіме. И сонда деген миллион, миллион 400-ге апарып жүрдік, в общем, курстан. Жеке консультациядан где-то 400 мың теңге түсіп жүрді айына. Бірақ енді ол таңдадық. Мысалы, бір адам келеді, отбасымен келеді. Там 4 адам или 5 адам. Оны сол бір күнде жасап жүрдік, өткен семей. Сондай адамдар таңдап жүрдік, ана жеке-жеке адамдарды уже последний рядқа қойып жүрдік. Үлгере алмайсыңдай. Ал не, продукт ол айтқан кезде ешкім уақытын алмайды. Сатыла береді, кете береді, жеңіл. Ну, жаңа ғана неңіз айтам, витаминдер. Иә, ол жеңіл біріншіден. Жеңіл болғанда жеңіл. Екіншіден качественный болды, үшіншіден көп адамдарға мынандай қолмен ұстап көретін бір не керек те. Қалай айтсам? Курс ондай жоқ қой, курс көбінесе. Курс совет кеңес болғаннан кейін. Иә, совет кеңес бар, бір плюс еще жаңа ол кезде қазақ көп қой енді онлайн курстар негізі. Все-таки конкуренция бар, содан кейін біз сондай неге келдік. Витаминде де конкуренция бар ғой. Витаминде конкуренция бар, білмеймін, просто сол жақсы өтіп кетті, в общем. Бір жағынан Ташханға сенімді ме, өткені ол кісі екі жылдай сол страница жаңа оқырмандарына жақсы пайдалы информация берді, нетті, и өзін реальный эксперт екенін көрсетті ғой былайша айтқанда. Талшын ханның жеке бренд сол кезде сізге әсер етті, жаңағы клиенттер алып келуге. Иә, ол негізінен бұл ақшаның түсуі сол Ташханның бренді деп мойындау керек. Сол уже ары қарай әсер ете бастады жаңағы саудан келуіне. Иә, сол кезде келе бастады. Енді қараңыз, ол бренд итак сізге дейін болды ғой ол бренд.
Неге ол сол ақша таппайды деймін де ол кезде несімен? Немесе сіз келдіңіз, интернет-маркетинг қолдандыңыз, неге ол қалай пайда болды деймін де ол ақша? В общем, ол кісіде бірінші табыс примерно ол кезде мен особо Instagram жүргізушім ба, жүргізушім бір 30 мың теңге марафоннан келетін. Бірақ мен жаңағы ол кезде онлайн еді Instagram-мен ше. Сол кезде жаңа баланы қарайсың, нетесің, мен айтамын, қаншама қараймыз. Мен қараймын, сен ана тапқансың 30 мың деген как-то обидно деген сияқты. Соны деген қой деп мен бір кезде түсіндім, что менде көмектесу керек. Уже, в принципе, ол кезде сіздерді қарап жүрміз. Қуаныш Мырзаны қарап жүрміз, уже онлайн бір ақша келетіні уже көзім жете бастады бастағанда. И өткені Instagram қарап жүрміз ғой. Содан кейін қой деп көмектесе бастап, содан кейін ананы оқы, мынаны оқы, кішкене дамы деген секілді. Содан кейін ол кітап жазам деді. Баланы дұрыс тамақтану деген. Сол кезде давай деп, сол жерде қолдау жіберіп, сол кітап шығарып жүрдік. Сол бренд негізі содан басталды деп ойлаймын. Енді қараңыз, сіз продюсер ретінде и жаңағы интернет магазин арқасында ақша таптыңыз. Инсайттарыңыз не болды мысалы? Қазір мына кісілер бар, біреулері продюсер болып жұмыс істеп отыр. Бір эксперттің айталық Талшын ханым сияқты бір эксперт бар делік. Сол кісімен жұмыс жасайтын мысалы біреулер да. Қазір солай жұмыс жасап отыр, дұрыс па? Екіншісі, мүмкін тауар сату мүмкін. Сіз былай айтқан кезде и продукт сатуды да көрдіңіз, и инфобизнеспен жаңағы продюсер ретінде де көрдіңіз. Вот екеуінің қайсысы дұрыс деп ойлайсыз? Мен ойлаймын, жалпы егер біреу продюсер болып жүрсе, жаңағы бір блогерлар жүргізсе, негізі бір адам таңдап жүргізген дұрыс. Өткенде мен жалпы ана бизнес школдан жаңа кеткеннен кейін аяқтағаннан кейін иә. Мен тағы екі блогер алдым. Екі блогер алдым да. Эксперт ретінде ме? Эксперт ретінде иә. Бір мезет емес, бір айда бір блогер, екінші айда екінші блогер алдым. Бірақ жұмысы көрсем, во-первых, блогерлерде енді көбінесе даже орта танымал болса, ақша кішкене проблема. То есть айтасың ставкасы 500 мың или миллион теңге. И оған конкретно мынаны істеп беремін саған. А потом дальше уже либо мен саған тағы да новый план ұсынамын. Оған либо ақша аламын, либо 50-50 жұмыс істеймін. Процентпен жұмыс істеймін деген секілді. Келісті ме? Келісті. Жаңағы енді Шомбай бизнес қолды бітірді анама, сол әсер етті ме сразу, все, давай. Келісті, бірақ уже басталды сол кезде. Жаңағы, давайте пока 150 мың теңге бере тұрайыншы, потом қалғанын беремін деген секілді. Соны ойладым, жарайды, 150 мың теңгені алып алдым. И потом команда іздедім. Команда дегенде мен мынандай іздедім да, өзінің нақты жұмысы барлар адамдар болса, мен өткені ол кезде как-то зарплата беріп, как-то андай көрмедім де. Мен айттым, я фрилансер секілді, дұрыс айтты. Фрилансер секілді өзінің жұмысы бар, бірақ тауып алдым. Сондай жақсы жігіттер тауып алдым. Именно Шомбай бизнес 80% осы Шомбай бизнес қолда бітіріп оқып бітіргендер. Біздің түлектерді алып отырсыз. Иә, түлектерді, иә. Біреу ғана бір жігіт қана мобилограф болып отыр. Мен кезінде танысым, сол бір не болып кетті, сол видеограф болып кетті, жақсы видеограф. Вот соны алдым да, и соны давайте деп командаға уже білесің сайт не екенін, таргет не екенін білесің, уже конкретно задача қоя аласың. Уже жеңіл, бұрынғыдай қиын емес. Ол жеңіл, иә. Әйтпесе сен сайт жаса, сен не жаса деп айта алмайсың, олар сұрақ қояды. Сайтқа қалай істеймін? Қандай сөз жазайын? Қандай сөз? Офер не болады? Иә, оны мен өзім зерттеп бәрін жазып алдым, каждый задание беремін. Сөйтіп өзіме көмекші алып алдым. Сөйтіп жұмыс істей бастадым. Уже бір жаңағы айтқан нәрселерді жасап бердім ол кісіге. Содан кейін ол кісі уже андай шыға бастады жаңағы. Давайте потом ақшаны берейін қазір там. Ну, в общем, сондай әңгімелерді уже ол мен состояниемді құрта бастадым. Бірінші блогер ма жаңағы? Бірінші блогер. Сөйтті. Уже состояниені уже құрта бастады. Уже как-то біртүрлі ғой, мынау балаларға да ақша беріп. Мен ол кезде ол балаларға айтып отырмаймын ғой. Бүтті сөйтті, мен оларға ақша киім беремін деді. Мен де саған киім беремін. Иә, мен оларға как положено этот беремін. Өйткені мен айттым ба жасаймын. Сөйтіп келесі ай тағы бір блогер алдым. Келесі ай тағы бір блогер алдым. Ол кісі мен миллионға келістім. Сразу? 800 мың теңге берді. Толық бермейді екен сізге. Сонымен жұмыс істеп келатырмын. Қалай нәтижесі? Нәтижесі үш ақ күн болды енді. Пока енді бастадыңыздар иә? Иә, енді бастадым ғой. Инстаграм жөндеп. Енді қараңыз, уже жақсы табыс таба бастадыңыз. Өміріңіз өзгерді ма? Жоқ, мен айтып берейін, 13 миллион қайда жібергенімді. А? Сол қызық сұрақ. Не жібердің қайда? 13 миллион қайда жібергенімді. А, соны айтсаңызшы, сол қызық болып тұр ғой бәрімізге. А, менде бағана бірнеше тыңдап отырдыңыз сіз. Мен 13 миллионды енді ол, во-первых, сразу бірден қолдап болған жоқ, ай сайын ғой енді. Бірінші қарызымды жаптым. Басталады ғой там, новый холодильник алайық, там, новый телевизор алайық. Потом уже сондай бір кездер болды, үйде тамақ ішпейсің. Там ана жеге, мына жеге барып уже. Ресторанға бара бересің. Иә, бара бересің. В общем, сондай мен кетіп қапты ақша. Е, киімді алдық там.
бірақ ана көрінерліктей де машина алдым ондай емес. Бірақ енді болашақта бұйыртса аламыз. Енді өзім состояниемді өзгерт көрейінші десем, шынымен кішкене не дейсің? Балаларға көмекші алып дегендей. Өміріңіз қадым өзгеріп отыр. Енді сезіп отырмын өзгеріп отқан. Ақшаның дәмін енді, анау кайфын енді сезіп отырсыз ба? Енді сезіп отырмын, мен өткен қазір миллион теңге қана болса, мен өзім ақшам жоқ секілді сезініп тұрамын. Уже хотя қалтада 3 миллион теңге болу керек. Сол кезде уже кішкене бітіп жан жақ қарайлап дегендей. Молодец. Миллион теңге аз ба? Дұғаша барып қойыңдар. Енді план не енді? Ана жол бір жігіттермен отырып, содан кейін бір жолдасының компаниясы бар өзінің. Есіп айтады, сайын шәкен ойын, мырза. Сол алсаттың жаңағы несі. Основатель ма, білмеймін. Сол кісімен сөйлестім дейді, сол кісі жаңа предлагать етіп отыр екен. Жаңа компаниясының жүргізіп берейін, жаңағы не бит берейін, сүйтіп берейін деген секілді. А мен ол жігіттерге айтып жүретінмін, ол енді прикол ретінде айтып жүретінмін, давайте мен сендерге жүргізіп берейін. Ол кезде ойда ондай жоқ қой, блогерлермен жұмыс істеймін. И содан кейін ол жаңа жолдасым сөйтіп айтқаннан кейін мен де ойланып қалдым. Сөйтіп ойладым да, сондай бір қаз ой болып жүр енді. Соны қаз ойлап жүріп пока сондай апрельде кетейін ба деген секілді. Пока нақты қадам жоқ. Воронка продажа едіңіз. Сол Алла қаласа воронка продажда. Сөздерді айтамын сізге бір жақсы идея. А болды онда. Сұрақ бар ма? Сұрақ? А, айта қоя беріңіз. Дариға болады. Қайлықсыз? 4-ші лік? Аха. Жа, айтып жатырсыз ғой, жалпы витаминдерден көп не түсті деп ше, продаж. Курс барысында витаминдерден қанша продажа болды және де қалай болды? Реклама қалай болды? Әле блогерлермен жұмыс істедіңіз ба? Жоқ, менде былай да. Мен білем, что мен витаминдерден бізде көп продажа болды. А бірақ андай біз мен ол кезде конкрет есептемеген. Атор пайда түсті ма, карточкаға аударып есіп, бөлек карточкамыз болатын. Жаңағы чисто пайданы сол жерге аударамыз деген секілді. Түсті ма, шығындар шығарады, ана пайданы аударатынбыз. Бірақ бүйтіп айтайыншы, мен сол 13 миллионның, короче, несі 3,5 миллион дейміз, 13 миллионның 3,5 миллионы бізде курстан келді. Курстан жаңағы марафон, вебинар деген секілді. Где-то бір 1,200,000 жеке консультациядан келді. Жеке консультациядан келді. Потом қалғаны сол получается сол 8 миллион 300 мың. Иә, сондай бір деме, неден кеп тұр ғой. А еще бізде кітап бар екен, тоже сол кітаптан где-то бір сол миллион келген шығар. Ташқанның кітабы бар. Достар, рахмет. Ереке, Дуғол Шапалақ сізге. Рахмет. Сізге рахмет. Сіз сияқты миллионерлер көп болсын. Енді мына қараңыздар. Енді просто бір кішігірім не айтып кетейін. Мысалы, Елдар Мырза ол уже жақсы табыс тауып отқан кезде сол моментте андай адамда бір пайда болады жаңағыдай. Аз жұмыс істеп отқан сияқты, ары қарай қалай дамытамын деген сияқты мысалы жобасыншы. Уже потолққа тірелгенін сезесің. Мен қазір түсініп отырмын да, сондықтан жаңағы автоворонка деген ол келесі уровеньдегі курс ұсынып отқан сол кісі ғой. Өйткені ол жерде уже айына уже миллионнан табыс көп тауып отқандар ғана келе алады сол несімен. Сондықтан Елдар Мырзаға қазір түсініп отырмын. Қай жерінен проблемасы кетіп қалғанда түсініп отырмын. Сондықтан Ереке молодец. Көбінесе айта тұрмын анау үндемей жүргендер осындайлар кішкене не да. Әндемей жүр, ақша тауып береді. Білмей қалды. Бірақ Елдар Мырза көріп тұрған, шынайы да бұл кісілер. Бұлар жаңағы алдау, бір ана өтірік баға несін көрсету деген жоқ. Ол өз өмірінде сондай адамдар, қарапайым өте. Ал ондай болса, студенттер, түлектер тыңдадық. Миллионерлердің бәрі алатын ақылымызды, инсайтымызды алып алдық. Енді ортаға кәсіпкер шақырайық. Мен Шонбаев Дархан. Ресторан саласында 10 жылдық тәжірибесі бар кәсіпкермін. 10-12 жыл бұрын біз Қуаныш Мырзамен бірге мегацентрдің ішінде Шоколант деген брендті бастаған болатынбыз. Содан кейін мәдени, Абай Байтұрсынұлының бойына орналасқан сол жерде біраз жұмыс жасадық. Одан бөлек Руми өздеріңіз білетін, одан бөлек тағы Дала деген ресторандарда 5-6 жыл еңбегіміз сіңген. Бұл сала мен өзім салам, мен осы санда қазір ресторан саласында ментор және экспертпін. Біздің соңғы жобамыз қазір Алани проектісі, оны білесіздер. Ең ауадай қажет мамандар іздестірудеміз қазір. Бізге керек ол интернет-маркетолог. Интернет-маркетологтарды маған келіп істегендер болды. Ол жерде жұмыс жасау барысында біраз мәселелерді анықтай білдім. Сондықтан мен сіздерге осы жерде шығып айтып беретін боламын. Ал ондай болса қарсы алыңыздар, Дархан Шонбай.
Мерде. Қош келдіңіз. Рахмет, рахмет. Ассаламу алейкум, кеш жарық болсын. Мына жерден кәдімгі түнгі студия сияқты деген, сізге де кеш жарық. Енді Дархан Мырзаны біраз адамдар таниды, өйткені біздің студенттеріміздің сүйікті орны ол Алани. Аланида үнемі барсаң әйтеуір біздің студенттер отырады. Сондықтан ол жағына сізге рахмет, Дархан Мырза. Осында Алани сияқты Алматының төрінде әдемі дәмхана ашқаныңызға. Дархан Мырза, енді сіз Румиді аштыңыз кезінде біраз жұмыс істедіңіз, одан кейін жаңа мәдениді біраз уақыт шұғылдаттыңыздар Алматыны, одан кейін қазір Аланимен шұғылдатып жатырсыздар. Біраз уақыттан бері әртүрлі мамандарды көріп қалдыңыз. Өйткені Румиде қанша 700 ба 1000-ға шейін бір қызметкерлеріңіз болды ғой негізі, бір 1500-ға дейін жетті біз сен. 1500-ға дейін. Енді сіз уже былай айтқан кезде адамның түрінен көріп алып психолог болып қалғансыз ба негізі? Жалпы мен бұл салаға келетін кезде қатты ойландым, өйткені бұл жерде былай қарасаң карантин болып жатыр, бұл жерден бүкіл ресторандар жабылып жатыр. Мына Дархан Мырза елдің бәрі жабылып жатқан кезде ашып жатқан несі деген сияқты, боранды күні бала құтырады деген сияқты. Мен көрейін дедім, мен өзім сынап оның алдында өзім бұл салада ментор болдым. Мысалы, өзім шәкірт тәрбиеледім, эксперт болғаннан кейін енді сөз жүзінде айттық, не істедік, былай енді бұның іс жүзінде істеп көрейінші деген өзім ішімде болды. Мен ешқандай жерде айтқан жоқпын. Қазір 10 есе көтеріп алғаннан кейін енді айта беруге болатын шығар деп ойлаймын да. Сонымен Алихан деген шәкіртім болды, онымен бірге біраз жұмыстар істеу керек болды. Енді осыны ол кісіге былай практикада, теорияда үйреткен нәрселерді осы практикада көрсету керек болды да. Содан 3 айдың ішінде қазір біз алғашқы кезде ашқан кезімізде 60 мың теңге болды. Негізі ол жер өздері жасап жатқан жер. Күндік табыс абыраттарыңыз. Иә, иә. Ол жер негізі өздері енді 150 мың, 200 мың жасап жатқан жер ғой. Сонымен енді мен оны ол жерді алатын кезде енді күндіру керек қой енді. Қателеспесем ол жерде алкоголь болған, бірден. Алкоголь болған, сонымен кальян болған, бәрі болған. Сонымен ол жерді жасап жатқан табысы 150, 200 мың теңге болған жер едін. Сонымен олар көндірді, мен осындай, мен қазір шайда 500 мыңға жеткіземіз Алла қаласа. Одан кейін былай болады деген сияқты бәрін көндіріп болғаннан кейін. Енді менің ана логотиптерім бәрі дайын болған жоқ, алдым бір 10 күндей болды. Саудан қарасам 200 мың, 60 мың теңге өткен ғой. Өзім де ойланып қалдым. Бір уақыттан Дастан Мырзан танисыз ғой. Сіз алкогольді алып тастадыңыз. Алып тастадым. Кальянды алып тастадым. Содан кейін сауда түсті. Өйткені сол уақыттың бұрын үйреніп қойған қонақтары ғой. Енді алкоголь кеп жүрген адамдар ғой негізі. Содан кейін Дастан дегенге айтады, Даха, сен саудан көтерем деп келген ғой, не болды, түсіріп жібердің ғой депші. Содан кейін біраз уақыт өтті, 3 айдың ішінде қазір 600 мың теңгеге шықтық, өткенде 650 мың теңгемен рекорд жасадық. Енді 10 есе көбейтілді деп айта аламын. Мен таң қалатын еще, тура сіздердің алдарыңызда Жамплов Лағман ба, қалай еді? Енді он... Жамплов қой, немен? Иә, иә, иә. Жамплов Лағман бар, қарамағасыз. Маған енді өз жерде... Конкуренттеріңіз ба? Иә, иә. Енді өз жерде ондай нәрселер қарай беретін болса, негізі карантин кезінде ашылмауым керек еді, бір әдемі уақыт күтуім керек еді деген сияқты да. Енді оның бәрін күте берсең ол болмайды. Сол үшін былай осындай предложение келіп қалды, былай қарадым. Маған қуанышымыз айтады ғой, орны, прайс, курс деген сияқты. Иә, осы нәрселердің бәрін бір дұрыс қараған кезде осы нәрселерге сәйкес келетін болса, сен егер действительно осы саланың бір эксперті, осы саланың менторы болатын болсаң, ол нәрсені жүргізуің керексің да. Ола тұрған енді ешқандай ары қарай уже дело техники ғой. Сөйтіп Аланиді үйтіп әйтеуір көтеріп алдыңыз. Мамандар керек болды. Керек болды. Сөйтіп қайдан таптыңыз? Енді алғашқы не істегеннен бастап, енді сіздерде де керемет, мына жақта көбісі осы өздерінің кәсіптері бар, және уже немесе бір басқа жерде жұмыс істеп жатқан адамдар кеп оқыған болу керек алғашқы тілектерде. Өйткені мен алғашқы бірінші тілектен, екінші тілектен адам жоқ та. Мәке тауып берсеңіздерші маған, өзіміз ғой деп қоямын, адам жоқ дейді. Мен бір шетінен қуанып жатырмын шынымен де, мә осындай спросқа ие, керемет деп. Одан кейін екінші тілектен ба, үшінші тілектен маған келе бастады. Сонан кейін бұл жерде енді былайша айтқан кезде үлкен сала ғой, енді интернет маркетолог деген сөз тек қана SMM-мен ғана емес, ар жағында таргетін, сайтын, мысалы мувинг дизайн болсын, бүкіл копирайтингке дейін бүкіл нәрсені қамтып жатады. Бұл жерде енді бір нәрседен мықты болып, бір нәрседен әлсіз болу ол табиғи нәрсе деп ойлаймын. Нормаль деп ойлайсыз ғой. Иә. Сөйтіп маған бір кісі келіп, сүнген андай да бар да, адамдарда кейбір адамдар стартапқа мықты болады. Мысалы алғашқы ашылғанға дейін былай бейт-бейт энергиясы күшті шауып-шауып келіп, бір-екі шаптадан шаршап қалатындар да болады да, ұзақ уақыт шаршамайтындар. А одан кейін келген нәрседе маған мысалы келді бір жігіт, осы жерде оқыған, бәрін біледі. Былай қарап, былай-былай шығып-шығып уже бір аптаның ішінде уже көрінген кезде ол жігіттің тек қана таргет жағынан ғана мықты екенін түсіндім да. А маған ол кезде данный момент маған таргетолог қатты маңызды емес еді. И маған жақсы бір видеограф керек болды. Мен видеографтарды қарастырдым,
енді қатты кемет, сонымен бір уақытта Қыран мырза қызымдады, мен Қыран мырза, сіз енді осындай-осындай шодо оқыған кезінде өзіңіздің шәкірттеріңіз болса, айтсаңыз. Қыран Талапбекке. Сіздердің. Онда дәке осындай-осындай көрейік деді, онда тұрғым, тілектес мырза. Атыраудан арнайы кеп. Сол Қыран мырза осы кісіні ұсынды ма сізге? Осы кісіні ұсынды, иә. Бұл кісіден мен бір сіздерге бір кейс болсыншы, айтайын, бұл өте маңызды нәрсе, бұл енді қарым-қатынастағы мәселе ғой. Келді бұл жігітке айттым. Давай, Дархан мырза, мен сізге өзім жұмысымды көрсетейін. Егер сізге ұнаса, сіз сосын сөйлесейік айлық дейді да. Мен енді қанша аласыз дедім. Нәтижесі сенімді болып тұрған адамның несін көрсетті ғой. Иә. Сіз мен жұмыстарын көріңіз, егер сізге ұнаса, давайте, мен уже сөйлесеміз. Бұл әлі бірінші вопрос емес дейді. Мен жұмысымды көрсетейін сізге деді. Мұлауың әңгіме серьезно ғой деді. Жарайды, сонымен жасады. Бұл андай не істеп алды да, сонымен бір екі видео жасады да. Дархан мырза, маған осы мемлекеттік қызметте жұмыс істесем қайту керек болды деді. Болмайды, мына жақта шешілмей жатыр, Атырауға кетемін деді. Ей қой, уже атау маманның ұнап қалуы мен оның жеке өміріне кірісіп кеттім да, барында Атыраудағы мәселесін шешіп беруге дейін кірісіп кеттім. Сонымен келді, Алматыға келіп қазір уже біраз жұмыс істеп жатырмыз. Өздеріңіз енді әлеуметтік желі арқылы болсын байқап жатқан шығарсыздар. Енді видео енді өзіме ұнайды, енді сіздерге білмедім, бірақ өзіме ұнаған нәрсе бәріне де ұнайтын шығар деп ойлаймын. Сонымен енді осы жігітпен осылай келістік. Қазір мысалы бұл кісінің алдында бір iPhone 12 күтіп тұр да, Құдай қаласа. Неге? Өйткені адам видеосымен уже маған видео арқылы мен сатып алып жатқанын байқап жатқаннан кейін мен бұл салаға ақшаны сала беруден уже ешқандай жасқанбаймын да, өйткені осы жақтан келіп жатқаннан кейін осы нәрсені білеміз. Ал алдағы уақыттарда уже қазір таргетке дайындалып отырмыз деген сияқты уже үлкен-үлкен жоспарлар бар. Қазіргі күні қанша маман істеп отыр? Біздің сізде қанша студентіміз? Так, тілектес мырза, бұл жерде біттім ғой мен. Мен өзім Шомбай онлайннан оқыған осы интернет маркетолог курсын оқыған бір адам балам. Сонымен бүкіл проблема шешіледі деп ойладым мен. Бәрін өзі істейді екен деп ше. Сонымен кейін мысалы шайдың ішінде былай көріп уже түсіндім. Бұл нәрсені бәрін өзім істеуім керек екен. Өзім қолыма алуым керек екен. Кейін мысалы қазір интернет маркетологта осы салада мысалы видео групп бар, тілектес мырза, және мувинг дизайнер ретінде мен ол кісіні қазір общий несі бар да, понимание бар, общий понимание бар, инстаграм қалай жүргізу керек, не істеу керек, бірақ ол копирайтингнен мықты болмауы мүмкін, таргеттен мықты болмауы мүмкін, сайт жасай алмауы мүмкін әлі ше, бірақ парақшаны жүргізе алып жатыр, бір для галочки жүріп жатыр. Ол парақша бір сатып жатқан парақша деп айта алмаймын мен. Яғни сізге бір саланың маманы болған маңызды болып тұр ғой. Маған әр саланың өзінің маманы болған маңызды болып тұр, өйткені бір адам бүкіл салада мықты болады деп айта алмаймын. Бірақ арасынан кейін үшеуін, төртеуін көрем, соның арасынан бір лидерлік қабілеті бар адамды көрсем, сол адам бас шығып қоюы мүмкін де келешекте. Одан сол дұрыс болады сізге. Иә, одан кейін сол дұрыс болады, өйткені олар бір командада жұмыс істеп жатыр. Одан бөлек біз мысалы мен енді парақшамда да экс-регистратор деп тұрады, мен бұл салада қатып қалған адам емеспін, мәге ол инфобизнесте де сөз қадыр, өз қадыр ораторлық курсын ұйымдастырдық. Басқа да жобалар болуы мүмкін алда. Қандай нәрсені шу көрінсе, ол сол нәрсені біз жасай береміз да. Сол үшін маған қазір мықты команда керек. Ол интернет маркетолог қандай кәсіп болса да, ол өте маңызды, керек бір үлкен бір сала болып тұр ғой. Ал нарықта егер мысалы жақсы жұмысшы болып, мысалы көңіліңізден шығып жатса, қанша төлеуге дайынсыздар айлық ретінде? Мен жалпы өзім тауып отқан табысымның жартысын бере салуға дайынмын ғой негізі. Өйткені неге мен ресторатор емеспін уже. Мен бұл нәрседе операционкада айналыспаймын, өйткені Алихан деген мырза бар. Мен закуптың еттің қанша болатқанын білмеймін. Ол нәрсеге уже мен басымды қатты ауыртқым келмейді. Егер жаңағыдай маман кеп көтеріліп интернет маркетолог болып полностью продажаны сізден алып тастаса, иә, өзі мен өзім табысымнан келетін көрсетемін. Міне кел бауырым, мына жерде келісу осындай, мына жерде мынандай, мына жерде мынанша қалса, мынаның 50% сенікі, өйткені бірақ тура мен сияқты отырмен кіріп күлімен шығасың осы жерден. До конца кіріп уже біз бұл жерде қараңыздаршы, қазір интернет маркетолог деп жатырмыз. Өте жақсы нәрсе, бірақ бұның ар жағында нейромаркетинг де бар ғой, білесіздер ғой. Мысалы ауа райына қарап та жұмыс жасау керек та. Кей кезде біз мысалы тек қана стандарт қойып қойған шаблондар, стандарт тексттер, стандарт фотоларды қоямыз да, ол нәрсе болмайды, өтпейді. Адам ғой, адам көңіл күйі болады. Мысалы өткенде рекорд жасаған күні бізде алғаш қар жауған күн суық, адамдардың далаға шыққысы келмейтін күн болды да. И сол момент мен ойландым, мына жерде қазір давай мен мынаны білдім бе, сауда болмайды, кешке әрі адам болмайды, өйткені күн суық, үйше ішінде қатты жыл емес. Бірақ енді өзімді конкретін жеңіп айттым, достар қараңыздаршы қандай керемет қар жауып жатыр, мәссаған мынау ауа райы мықты болмандай ауа райды шығу керек. Сол жерде бір тағы да атақты бір блогер, сегодня ужасная погода, лучше не выходить, там домой на доставку заказывать деп өйстіп сөйлеп жатыр екен да, параллельно жүріп жатыр. Сонымен менікі мына жақтан мынандай кетті, сосын давай тілектес мырза, давай қарды беріңіз дедім да, сыртты атмосфераны беріңіз деп. Тілектес мырзаның қар жауып жатқандарды түсіріп жатыр.
сол күн қарасам, сол негізі сағат 10-ға дейін істеуіміз керек, сол күн 11 жарымға дейін істесек болады. Өйткені адамдар қаптап келіп жатады. Ана видеоны бердік, ана видеоға қызықты ма, білмеймін да. Мен видео сатып алады деп ойлап отырмын ол жерде. Өйткені сіз өзіңіз сол күн анау мынандай суық күнде ыстық рамен ішу керек деген адам бар, істедіңіздер ғой. Өзім жүгіріп барып қой сразу. Жоқ, сол уже адам несіне беру керек те, уже боль ғой енді бұл да. Сіздер де айтасыздар ғой, болын білу керек, соған қарай ұсынысын беру керек. Сол кезде уже ауа райы да қатты әсер етпей қалады да. Ондай моменттерде ауа райын білесіз, егер сіз осындай ауа райында сауданы түсетін болатын болса, сондай ауа райында екі есе қатты жұмыс істеу керек, сол кезде рекорд жасауға болады да. Дархан мырза, мысалы мынандай нәрсе бар да, офлайн точкасында. Офлайн точка. Көбісі офлайн точканы былай айтқанда жаңағы карантинге байланысты ашу қорқады мысалы да. Осы жерде қаншалықты онлайн Инстаграм сіздің клиент тартуыңызға әсер етті? Өзіңіз айтасыз, қаншалықты әсер етті сізге? 80% шығар деп ойлаймын енді. Мысалы ана жерде енді өздеріңіз білесіздер ғой, адам енді көп келмейтін жер нәрсе еді. Мысалы өзім Инстаграм арқылы 80% қонақ соқтаптым, тарттым деп ойлаймын. По-любому сен офлайн точка болғанымен, егер онлайн дұрыс реклама қоя алсаң, онда проблема жоқ. Проблема жоқ. Ал егер мысалы тек қана онлайн бизнес болып, тек қана тастақпаға жұмыс істейтін болсам, ол бөлек нәрсе. Бұл жерде мен философиямда, мен бұл жердегі мен құндылығым, не үшін қазір соңғы кезде тек қана атмосфераны түсіріп отырмын видеоларда. Өйткені келсін деймін да, өйткені ыстық болмаған тамақ ол дәмді болмайды ешқашан. Ол нәрсені өзінің уақытында жеу керек. Сағат 12-де ажылама, хотя бы сағат 1-де кеп жеп кетсе, ана палаудың өзінің ыстығы, самсаның өзінің ыстығы деген сияқты өзінің несін бүкіл мүмкіншілігін бере алады. Ал ана самсамыз қанша жерден мықты болса да, біздің үйге алып кет, микроволновкаға түсірсеңіздер, ыстысаңыздар, ол жол алғашқыдай болмайды да. Ал енді құрметті студенттер, мен қоятын сұрағым қойдым. Дархан мырза, егер жынданып отырса өзім қойыңыз деп отырамын. Любой сұрақтарыңыз қоя беріңіздер. Ассаламу алейкум, Дархан мырза. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Есіміңіз қайлек? Есім Әлшер, 4-ші лекте оқып жатырмын. Жақында біздің бауырларымен ашылған бір Адаплов деген кішігірім полустатын бір кішкентай ғана кухня бар, столовая. Енді соны біз универдің қасынан ашты, политехтің қасынан. Енді барынша сол жақтың райондағы адамдарды, мұғалімдерді тартып жатырмыз. Енді жаңа айтып қалдыңыз ғой, opportunity cost деп ше. Біздің енді мүмкіншілігіміз қазірге тек обед уақытына ғана жетіп тұр да. Сол уақытта балау қасына 3-4 тамақ қоса аламыз да. Енді ары қарай соны кеңейту үшін қалай жасау керек? Мен енді таргеттерді жіберіп жатыр, бірақ креатив пока что әлі онша көп болып отқан жоқ та. Мейлі мүмкін тамаққа көп реклама жіберіп отырмыз ғой жаңа. Арғы не істеу керек деген? Жоқ, сіздерде бағанағы апартичик қостаңыз, сіздердің цехтарыңыз кухнямен болып отыр ма, әлде сіздердің немен проблема болып отыр? Именно кухнядан болып отыр ғой, кішкене жасаудан болып отыр ма? Жасаудан болып отқанда ол бар нәрсе. Әлде сатудан проблема болып отыр ма? Сатудан проблема болып отыр. Онда доставкаға сол бағанағы өздеріңіз оқып отқан таргеті бар, продающий видеоролик түсіру, сататын мәтін жазу деген сияқты, қазір сіздер өздеріңіз оқып отқан осы бүкіл нелердің өнерлеріңізді қолдану керек деп ойлаймын. Мысалы қаншалықты сол ресторанның иесінің лицосы жүзі дейді ғой, жаңағы жеке бренді әсер етеді. Мысалы бұл жігіттер мүмкін сол жетіспей жатқан шығар мысалы. Иә. Ол да ол не деген кезде, мысалы сіз бар екенін білеміз, мысалыша ертең білеміз, ол жерде сервис әлсіреп жатса сізге жаза аламыз. Мысалы яғни сенеміз да, сол сенім жоқ шығар ма, қалай ойлайсыз бұны? Жоқ, ол нәрседе қатты маңызды деп ойламаймын. Мысалы Алихан мырзаны шығайсыңыз білген жоқсыздар ғой, бірақ сол өзінің бір кішкентай ғана грес жақтағы точкаларында үлкен бір кәсіпкер жігіт негізі. Ол енді қатты өзі де популярный адам емес, өз ісін жақсы сүйіп бұл салада жұмыс істеген, білет әр несін, детальдарын түсінген адам ол нәрсені жүргізіп алып кете алады. Тем более интернет маркетолог курсын егер бұл меңгеріп алатын болатын болса, как минимум уже екі есе көбейтуіңіз керексіз ғой. Мысалы мынандай болуы мүмкін, ойлайсыздар кей кезде мына нәрсе маған ұнайды деп ойлауыңыз мүмкін. Мысалы пловтың дәмі действительно мықты, мен маған ұнады, елдің бәріне ұнайды деген нәрсе болмауы мүмкін да. Сол үшін әртүрлі типтағы адамдарды шақырып, олардың мнениесін сұрап, мысалы действительно может сіздің маркетингтен емес, сіздің сапаңыздан да сұрақтар көп болуы мүмкін да. Осы нәрселердің бәрін бір зерттеп анализ жасау болу керек деп ойлаймын. Мына жақта онлайндықтар сұрақ қойып жатыр. Біріншіден Диас Жорабек мырза сәлем айтып отыр сізге. Менің курстасым ғой. Иә, мындай жазып отыр Диас мырза, несі бойынша. Неге Алани деп қойдыңыз дейді, Алани деп несімен? Ол ат маған өзіме естіген кезде алғаш, мен шәкіртімнің өзінің бір екі ресторанын солай Алани деп аталады. Содан кейін барып жүрген кезде де аттың сөйлегені несі ма өзіме ұнады. Қысқа, жағымды, мәдени деген сияқты, аяқ жағы иі бар екен. Содан кейін уже өзім ғашық болдым сол атқа. Солай қоя салдық. Ол өзі қатты үлкен бір философия жоқ.
керемет, жақсы. Давайте сонымен соңғы сұрақ қояйық, бауырымыз, сонымен де аяқтайық. Рахмет, Дархан мырза. Последний бір сұрақ, мына жерде онлайнда қойып отыр. Алмас Абуов деген жігіт. Дархан мырза, енді қандай маман керек сізге дейді? Сұрақ. Егер қай мамандар, қандай мамандар сізге хабарласса болады, немесе сайт жасай алатын жақсы, мысалы, ыңғайлы маман болатын болса, маман жасай болады. Жақсы, Дархан мырза. Көп рахмет сізге. Сіздерге де рахмет. Алланы дами берсін, қуанта берсін. Рахмет. Керемет жер екен мына. Шаршамаңыздар. Қонаққа келіп тұрыңыз. Осындамыз ғой. Болды, жақсы. Дархан мырза шығарып қояйық. Рахмет, рахмет. Музыкаға да рахмет, кәсіпкерлерге де рахмет, түлектерімізге де рахмет. Бүгін өздеріңізге кішкентай болсын бір идея алды деген ойдамын. Бір қорытындылап кетсек, кәсіпкерлердің алдына барғанда, компанияға барған кезде просто не керек екенін түсінсеңіздер, өз айтпай айтса да просто сөздердің арасынан ұстаңыздаршы, и оңай болады сіздерге. И оған сіз әсер етсең не істейді, ол саған болды үш. Жұмыс беруге дайын болады, немесе сатып алады. Сондықтан әдемі сайт жасаңыздар, сайт жасайтындар, нәтиже көрсетіңіздер, мен ойлаймын бәрі жақсы болады деп. Сондықтан бүгін өздеріңізге қажетті инсайттар алды деп ойлаймын. Алтыншы шығарылымда Алла қаласа жүздескенше, барлықтарыңызға сәттілік, достар, ақша табыңыздар, бай болайық, өсейік, дамиық. Келесі бағдарлама жүздескенше сау болыңыздар.